Қателік бізде неде? Мына жүрекке күйеуді, ата-ананы, бауырды, дүниені кіргізіп алғаннан кейін біз осыларға құл болып кетеміз. Осылардың артынан жүгірген сайын олар не істейді? Қашады ғой. Біз артынан қуып шаршаймыз. Сонымен психолог аралаймыз, коучтарды аралаймыз. Не істеймін? Менің күйеуім маған қарамайды. Менің күйеуім қасыма жатпайды. Жылы сөз айтпайды. Деп солай жаңағыдай психологтардың артынан қуып кетеміз ғой. Ешқайда бармаңыз, тоқтаңыз. Дәл қазір осындай проблема бар ма? Психологқа да, жаңағыдай коучтарға да емес. Аллахқа қарай жүріңізші, былай қарап. Аллаға қарай жүріңіз. Сосын жаңағы сізге қиын болған, арман болған дүние, адамдар сізге қарай былай жүреді. Өйткені олардың барлығы кімдікі? Аллахтікі ғой. Дұрыс па? Аллах не айтады, соны істей ме? Істейді, конечно. Сіз Аллахтың айтқанын істеңіз, олар да Аллахтың айтқанын істейді.